Шығыс Қазақстан облысы 7-20-25 бағдарламасын іске асыру бойынша аймақтар арасында 3-ші орынға тұрақтап тұр. Бұл туралы өңірге арнайы іссапармен барған Нұр Отан партиясы төрағасының 1-ші орынбасары Мәулен Әшімбаев мәлімдеді. Бүгінгі күнде облыста 38 мың салымшы аталған жобамен серіктес банктерде жалпы 171 миллиард теңгеден астам қаражат жинақтапты. Сапар барысында Мәулен Әшімбаев өңірдегі 7-20-25 бағдарламасының жүзеге асыруына ерекше мән берді. Өскеменнің бұл тұрғыдағы қадамы сәтті. Шаһарда 431 пәтер қолданысқа дайын тұрса, жыл аяғына дейін тағы 800-ге жуық пәтер ұсынылады. Олардың саны да сапасы да үнемі партия қадағалауында. Егер де бір мәселелер болса, бір дұрыс жүрмей жатса, әрине біз бұл мәселелерді әкімдердің алдында да мемлекеттік органдардың алдарында көтереміз. Сондықтан осы 7-20-25 бағдарламасының жүзеге асырылуы біздің партиямыздың бақылауында. Осы мына Өскемендегі объекттер келетін болсақ, бұл жерде енді осы бағдарлама жақсы тиімді жүзеге асырылып жатқанын көріп отырмыз. Ұлттық банк мәліметі бойынша осы айдың ортасында аталған бағдарламамен несие алуға 77 өтініш түскен. Әзірге оның тең жартысына жуығы мақұлданыпты. Десек те бұл бағдарламаның алғаш болып игілігін көргендер де бар. Солардың бірі Әбілдиновтер отбасы. Жас жанұя қазір жаңа баспанада тұрып жатыр. 7-20-25 бағдарламасы қазіргі жастарға өте ыңғайлы, өте жақсы мүмкіншіліктер беріп отыр. Өйткені жылдық есептемесі аз. Алғашқы сомасы азайтылған, бұрын 30% болса, қазір 20%-ке төмендетілген бұл бағдарламада. Мәулен Әшімбаев сонымен қатар өңірдегі IT орталықтар мен сыныптарының жұмысын көрді. Өскемен политехникалық колледжі қабырғасындағы цифрлық сауаттылық орталығымен танысты. Партия қолдауымен қыркүйек айында облыста 277 IT сынып ашылады. Азат Сарпеков бастаған семейлік білім құмар жастар дәл осы сыныптарға сабақ беретін 500-ден астам мұғалімдерді дайындап шықты. Жұмыспен қамту орталығына 600-ден астам адамды дайындадық. Оның ішінде 180-і осы цифрлық Қазақстан бағытында дайындадық. 277 IT кластың ашылу бағдарламасын біз толық жазып беріп отырмыз. Нұр Отан партиясы төрағасының 1-ші орынбасары кәсіпкерлермен де жүздесіп, оларды шағын және орта бизнесті қолдауға арналған партия жобаларымен кеңінен таныстырды. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Өскемен, Хабар 24.